Баршаңызға сәлем. Бүгін ең жеңіл кешкі ас дайындайтын боламыз. Яғни духовкадағы кешкі асымыз мясо по-французски деп атасақ та болады. Ең алдымен осылай керек заттарымызды дайындап алатын боламыз. Мінекей осылай 2 пиязды ұзынша етіп осылай турап алатын боламыз. Жақсылап турап алған пияздың үстінен бір дана сарымсағымызды үккіштен өткізіп, пиязымызды мыжып алатын боламыз. Өздеріңіздің қалауларыңызша ет тартқыштан өткізілген етімізді қосып жіберетін боламыз. Яғни фаршты қосып, тұзын дәміне қарай бұрышын қосып, жақсылап оны араластырып қойып қоятын боламыз. Тұзы бұрышы сіңгенше. Дәл осы сәтте осылай туралып ашылған, жуылған картоптарымызды осылай жіңішке етіп, дөңгелек етіп, ұзынша етіп осылай турап алатын боламыз. Жақсылап осылай жіңішке етіп тураймыз. Мінекей қалың болып кетпеу керек біздің картоптарымыз. Мінекей осылай қызанақтарды да жіңішке етіп, ортасынан бөліп жартылай осылай турап шығатын боламыз. Мінекей қызанақтарды да жіңішке етіп турап алатын боламыз. Бұл тағам кешкі асқа өте жеңіл, қатты майлы болмайды, керемет болып шығады. Осылай табамызға фольгамызды төсеп, оның үстінен картоптарымызды жақсылап жайғастырып салып шығатын боламыз. Мінекей осылай ретімен картоптарымызды жайғастырып шығатын боламыз. Жіңішке етіп туралғаннан кейін ол өте тез, жұмсақ тез пісетін болады. Мінекей дәл осылай табамызға жайғастырып, картоптарымызды жайғастырып қойып қоятын боламыз. Достар, каналыма тіркеліп, қоңырауша белгісін басып, лайк басып, комментария қалдырып, қазақша контенттің дамуына үлесіңізді қоссаңыз, мен өте қуаныштымын. Мінекей дәл осылай, мінекей бос қалған жерлерін осылай кішірек туралған картоппен жауып шығатын боламыз. Мен жан-жағына осылай картоптарды қойып қойдым. Бұл жан-жағындағы бұл хрустящий болып, яғни қытырлақ болып, әдемі болып пісіп шығатын болады. Сол үшін шеттеріне де қойып шықтым. Жан-жағына қоймасаңыздар да болады. Мінекей кішкене тұздан үстіне сеуіп шығамыз және жаңағы дайындалған фаршымызды салып шығатын боламыз. Бұл жерде қалауыңызша жарты келі фарштан жасасаңыздар да болады. Мінекей осылай үстінен майонезді жіңішке етіп құйып шығатын боламыз және тағы да осылай картоптан үстіне қаптап шығатын боламыз. Мінекей жақсылап жайғастырып картопымызды салып шықтық. Оның үстінен де кішкене тұз сеуіп шығамыз және үккіштен өткізілген сәбізімізді сеуіп үстінен осылай сеуіп шығатын боламыз. Және тағы да бір қатар майонез. Мінекей оның үстінен қызанақтарымызды, туралған қызанақтарымызды қойып шығатын боламыз. Мінекей дәл осылай жайғастырып қызанақтарымызды қойып, беттерінен реттестіріп қойып шығатын боламыз. Мінекей достар, оның үстіне де кішкене майонезді осылай үстінен майонез қойып шықтым. Мінекей дәл осылай жіңішке туралған картоптарды ең үстінен қойып шығамыз. Міне біздің тағамымыз дайын. Духовкаға салып 180 градуста 35-40 минутта пісіп қалатын болады. Мінекей мен духовкадан алып шықтым. Тағамымыз дайын болды. Енді үстінен осылай ірімшігімізді үккіштен өткізіп, осылай себелеп, үстінен үккіштен өткізіп шығатын боламыз. Мінекей дәл осы сәтте аскөктерді пайдалансаңыздар болады. Мен кішкене ғана укроптан пайдаланып, укропты ғана сеуіп шықтым. Мінекей дәл осылай духовкаға тағы да бір 2 минутқа, 3 минутқа салып алатын боламыз. Бетіндегі ірімшігіміз ерігенше. Мінекей мен салып алдым бұл жерде. Тағамымыз дайын болды.
керемет, ерекше дәмді тағам болып шықты. Мінекей. Диеталық тағамдарға да жатады десек болады. Майға қуырылмайды. Духовкадағы өзінің майымен, өзінің құрамымен пісетін болады. Мінекей, дәл осылай турап, осылай тарелкаларымызға қазір жайғастыратын боламыз. Бұл тағам өте ерекше тағам, достар, жасап көріңіздер. Жасалу жолы өте жеңіл, қарапайым заттардан ғана жасалатын керемет тағам түрі. Мінекей, бұл тағамды отбасыңызға ұсынсаңыз, сүйсініп жейтініне мен сенімдімін. Мінекей, дәл осылай 4 бұрыштан етіп, кесіп, тарелкаға салып ұсынсаңыздар, өте керемет. Мінекей, жасап көріңіздер, достар. Бұл тағамды бір жеген адам екіншісін тағы да сұрап жейтін болады. Достар, қарапайым рецепттермен бөлісетін боламын. Менімен бірге болғандарыңызға рахмет.